Жану процестерінің тұрақтылық шарттары бойынша қазан жүктемесінің техникалық минимумдары қышпа заттардың шығысы мен отын ылғалдылығына тәуелді және отынның тектесу қабілеттілігін сипаттайтын тұтану ұзақтығы мен ыстықтығы әртүрлі отын үшін әркелкі болғандықтан әр типті қазандар үшін бірдей емес және ол 0.5-тен 0.7-ге дейін 7-ге дейінгі аралықты құрайды екен. Сіздермен біз былтырғы курста 6-шы семестрді талқылаған анау отынның жану сабағында біз осы отындардың құрамын және ылғалдылығын оның жану себептерін анықтадық қой. Сол бізге осы қазандық қондырғыларының ошақтық құрылыстарының тұрақтылығын анықтаған кезде бізге осы өткенімізді есімізге алу керек. Мазуттық қазандарда мысалы айтатын болсақ, алу тұрақтылығы іс жүзінде ең кіші жүктемені мазуттың жоғары тексеру қабілеттілігі түрінде шектемейді, бірақ тұтынудың нашарлауы мен қысымның төмендеуімен өтетін мазут шығыны азайғандықтан ең кіші жүктемеде оның тұтануын қадағалау керек екен. Сол сияқты газды жағу кезінде алау тұрақтылығы да ең кіші жүктемелерінен шектелмейді. Ұшпа заттарының шығысы аз майсыз көмірлермен жұмыс істейтін қазандарды реттеудің диапазонының кеңеюі, оттық орналасқан жерде ошақтың жылытылуы көмегімен жүзеге асырылады екен. Келесі талқылайтынымыз ол қазандық қондырғылардың кейінгі соңғы тотықтануы. Таза су буының бос оттектің және күкірт оксидтерінің сүлбесімен жүретін күкірт пен күкірттік ангидридінің өзара әсерлесуіне пайда болатын күкірт қышқылы буының шығар газдарының арасында отынның органикалық құрамында күкірт қатысады екен. Күкірт қышқылының бұл жерде шық нүктесі деп аламыз. Күкірт қышқылының буының шықтану ыстықтығы су буымен құрғақ ошақтық газдардың қоспасындағы парциалды қысымға тәуелді болады екен. Бұл қысым газ жүктемесі азайғанда өседі және онымен бірге шықтану ыстықтығы да өседі. Сондай бірақ та жайпағырақ сипаттамасы шығар газдар ыстықтығының қазан жүктемесіне тәуелділігіне тең болады. Күкірт қышқылы буының шықтануы олардың ауа қыздырғыш металмен жанасу кезінде металдың ыстықтығы шық нүктесінен төмен болған жағдайда өтеді. Ал бұнда қазанның номиналды көрсеткіші 0.14-0.5-тен кіші қазан жүктемелері кезінде орын алады екен. Сондай ақ төмендетілген жүктеме жұмысында пактың түсуімен және шығындардың кенет өсуімен анықталған бу қазандарының жүктемелерінің шегінен төмен үнеметтік шекаралары бар. Бу қазандарының көп түрлерінде бұл шектеулер жуықтағанда жартылай жүктемеге сәйкес келеді екен. Мысалы, біз екібастұз көмірінде жұмыс істейтін ПК-39-2 турағынды қазанның жүктемелері өзгергенде номиналдан ол жаңағы 0.5-ке дейін
жетеді, ал шығар газдар температурасы 130-дан 250 градусқа дейін көтеріледі. Бұл жерде жаңа қазанымыз екі бас көмірінде жұмыс істейтін, ол 25 мегапаскаль қуат береді, және де 950 тонна сағатына бұл өндіреді екен. Сонда бұның механикалық шығыны 0,8-ден 5%-ға дейін жетсе, сол сияқты оның химиялық толық жанбау шығыны 0,10-ден 5%-ға дейін өседі екен. Ал қазандықтың тәгі шамамен 92%-дан 70%-ға дейін төмендеп қалуы мүмкін. Бұл қазан үшін өте үлкен көрсеткіш болып саналады. Дағырлық және тура ағынды қазандардың максималды жүктемелері, дағырлы және тура ағынды қазандардың жүктемелерінің номиналдан жоғары өсуі, үрлеу мен таратуды жеделдетуді, яғни үрлеу желдеткіштері мен түтін сорғыштарының асқын жүктемесіне алып келетін ошақ газдары мен ауа шығысының үлкеюін қажет етеді. Бұл кезде сорма коэффициенті өседі және қазан жолының сұйық ағылық кедергісі үлкейеді. Бұл жерде балансы және соңғы санақтағы тарту үрлеу қондырғыларының өндірілігі төмендейді. Жүктеменің көтерілуін шектейді және де оның түсу қажеттіктеріне алып келеді. Осылай тарту үрлеу қондырғыларының тәртібі қазандық қондырғылардың жүктемелерінің номиналдыдан жоғарғы көтерілуін шектейтін парасатпен қаралатын себептердің бірі болып табылады. Басқа аз қажетті емес қазандардың жүктемелерінің өсу мүмкіндіктерін шектейтін себептер болып, ереже бойынша апаттық жөндеу мүмкіндігіне алып келетін қызу беттерінің түрпілік күлден тозуы табылады. Түрпілігі күлден тозуы болып табылады. Күлділігі көп қатты отынды жағатын қазандардағы осы тозу ошақ газдар жылдамдығының қуығына пропорционал болады екен. Ой. Жаңа қазандарды қолдану статистикасы бойынша қазандардың жоспардан тыс апаттық тоқталуларының көптеген саны олардың ең үлкен жүктемелік қиын шарттарда көбірек жұмыс істеген кезде келеді екен. Бұл көбірек жұмыс істейтін кез ол қысқы кезең болып саналады. Біз слайдымызды тоқтатамыз. Қысқы кезең болып саналады екен. Қатты қос шығаруы бар қазандарда күл үлесі әдетте 85-90% құрайды екен. Сұйық қос шығаруда ол 70-80%-ға дейін құрайды. Құйынғы оттықтарда бұл жерде 30-50% екен. Қатты қос шығаруды қалғып
жүрмейтіндіктен және өткір жиектері бар болғандықтан күл бөлшектері өте көп түрпілікке ие болады. Что-то с моей демонстрацией, енді осылайдан тұра берсін. Екібастұз көмірі күлдің жоғарғы түрпіліктік еселеуішінен болатын және 40%-дан асып түсетін өзінің жоғарғы күлділігінен тозуға көбірек қауіпті болып табылады. Бірақ сонда да біз көптеген біздің жылу орталықтарымызда осы екібастұз көмірлеріне дәлденіп, осы екібастұз көмірлерімен қолданады. Жаңағы бізде көптен тетстарымыз осы екібастұз көмірі үшін салынады екен. Қызу беттерінің құбырлары екібастұз көмірі мен жұмыс істеген жылу электр станцияларында қызу беттерінің құбырлары мен металының қабылданатын қызмет ету мерзімін ескеруі бар есептелген мерзімін ескеруін есептелген шамамен алынады. Мұндай көмірлерді жағатын қазандағы ошақ газдарының шекті рауалы жылдамдықтарының төменгі деңгейі бұл жерде 6-дан 7 метр секундқа дейін жетеді екен. Және қазандық қондырғысының ең үлкен өнімділігін өте қатты шектейді. Енді сұйық қос шығаруға келетін болсақ, сұйық қос шығаруы бар қазандарда және құйынды оттықтары бар қазандарда түрпілік тозу бар болса да оның қарқыны кіші болады және бұл себеп шекті қуаты сол жерден шектелмейді екен. Қазан жүктемесін есептеуліктен жоғарғы көтерілу мүмкіндігін шектейтін тағы бір себеп болып, қызу беттерінің қождануы табылады. Қазандық қондырғының қошсыз қуаты деген түсінік бар, яғни ыстықтық тәртіп кезінде оттықтағы қызу беттерінің қождануын болдыртпайтын өнімділік ереже. Ереже бойынша қазанның номиналды жүктемесі қошсыз қуаттан бірнеше рет төмен болу керек және қайсы бір шарттар кезінде одан аспауы керек екен. Енді дағырлы қазандардың ең үлкен өнімділігін қарап шектеу жоғары жүктемелер кезінде қазанның дағырасындағы ылғалды ажыратудың нашарлауымен келісілген. Қазіргі шағырлар жұмыс істегенде 0,1%-ден аспау керек етіп, ылғалына аса қатаң қажеттіктен будың аспауына ылғалына аса қатаң қажеттіктер қойылады екен. Бұл получается бізде будың влажность пара она должна быть концентраты оның влажностьтың концентраты жоғары болу керек екен. Қазіргі шағырлар жұмыс істегенде ол 1%-ден аспау керек. Бұл қажеттіліктер шағырдың ағынды бөліктерінде сондай ақ энергоқұраманың барлық жолдарында қатты заттарды жіберумен түсіндіреді. Шығырдың ағынды бөліктерін тұздармен күрту оның пайдалы әсер коэффициентімен қуатын төмендетеді екен.
Егер де сұрақтарыңыз болса, мен сіздерге бұл лекциядан сұрақтардың жаңағы неге универ жүйесіне салып қоямын. Сосын бір күн қалғанда сіздер жаңағы жауаптарын жібересіздер, иә, маған. Содан кейін біз сіздермен жұмыс жасаймыз. Мұғалім жауаптарын қай күні жібереміз? Қай күнге дейін негізі? Келесі сабаққа дейін бе? Келесі сабаққа бір күн қалғанда, мысалы, бүгін бейсенбі ма, сіздер среда күні сағат 5-ке дейін барлықтарыңыз жіберу керексіздер. Мынау мен демонстрациямен бірдеңе болып тұр, дальше слайдтар қосылмай тұр почему-то. Енді жүктегенде универге олай болмайды деп ойлаймын. Сосын? Вторник күні де бар ғой лекцияңыз. Сол қанша күн жүктеліп отырсың? Иә, онда понедельник күні жібересіздер. Бізде 45 сағат қой, иә? Бізде жұмасына 2 рет, иә, сонда? Иә, иә. Мұғалім, нені осы слайдты неге саласыз ба универге? Бәрі универде тұрады. Четверг күні мигалкамен ғой просто. Немнемен? Мигалка ғой. Номинатив ғой. Вторник күні бізде әр қалайды? Әр апта сайын. Әр апта сайын жұмыс істейміз, иә. Так, бізде так. Кім қосылды? Жаңа 14 болдыңыздар, енді 15 болып кетті. Не болып кетті? Кім қосылды? Кім қайтадан шығып жатыр?